Теолог ғалым өмірден озды. Абдулла Жолдас ислам дінін дамыту жолында Павлодар өңірінде көп еңбек сіңірген болатын. Ташкенттің тумасы Төлебе ауданында өскен. Бірнеше ғылыми еңбектердің авторы соңғы жылдары әлеуметтік желіде белсенділік танытты. Яғни әдет ғұрып, салт-дәстүр мен діни бағытта насихат айтқан марқұмның жаназасы өз шаңырағында өтті. Абдулла Жолдас 1946 жылы 19 наурызда қазіргі Ташкент облысының Бостандық ауданы Қызылту колхозының жаңа ауыл елді мекенінде дүниеге келген. Оның қаламынан Құрбанғали Халид Қажылының Тауарих Хамса кітабы, Құран тәжуиді, 40 хадис қазақша сөйлейді, араб диалектологиясы, қазіргі араб тілі, әділетті 4 халифа, пайғамбарымыздың тарихы мен өмірнамасы туралы еңбектер жазылды. Дәстүрлі қазақ мұсылмандық мектебінің ірі өкілі, ғалым, саналы ғұмырын дінтану жолына арнаған діни қайраткер 77 жасына қараған шағында өмірден өтті. Еліміздің бірнеше қала облысындағы мешітте имам, ұстаздық қызмет атқарған исламтанушы, мирараб медресесін үздік бітірген екі қазақтың біреуі еді. Абдулла Жолдасұлы сондай-ақ Шымкенттегі халықаралық Қазақ-Араб университетінде кафедра меңгерушісі, Алматы Ислам университетінің ректоры қызметтерін атқарған. Кейіннен Қазақстан мұсылмандары діни басқармасында да қызметтерді қос атқарды. Марқұмды соңғы сапарға шығарып салу рәсімі Төлеби ауданы Зертас ауылындағы өз шаңырағында өтті. Шығарып салу рәсіміне көптеген қала облыстың бас имамдары, жалпы 500-ге жуық жамағат қатысты. Олардың ішінде бас мүфти де болды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Наурызбай Қажытағанұлы Абдулла Жолдастың жаназа намазын оқыды. Ел игілігіне, ел бірлігіне үлес қосқан әрбір азаматқа қызмет етуге міндеттіміз. Сондықтан біздің ұстазымыз, елдің ұстазы, дініміздің ұстазы болған халқымызға имандылық насихаттаған, ел бірлігіне, ел ынтымына үлес қосқан Абдулла Жолдасұлының соңғы сапарға шығарып салуға арнайы келдік. Бүгін жаназада дұға оқып жамағатымызбен бірге Алладан ол кісінің рухы жәннатта болуын сұрадық. Алла қабыл етсін, Алла тағала ұстазымыздың рухын жәннатта болуын нәсіп етсін. Арттағы жақындарына Алла көркем сабыр берсін. Әрине бұл үлкен бір жоғалту, үлкен бір үлкен дүниеден айырылып қалу, ол ғалымдардан айырылу неге сонымен болады. Сондықтан ғалымдарымыз әрине көп болсын дейміз. Осы ұстазымыздың шәкірттері бар көп деген қазіргі кезде дін жолында жүрген, соларға ұстазымыздың жолын берсін. Ұстазымыз Абдулла Жолдас тек қана біздің елде емес, әлемге танымал болды. Әлемге танымал болған ғалымдардың бірі Мұхаммад Садық, Мұхаммад Юсуптың да бұл кісі ұстазы болған, ол кісіге сабақ берген. Алла тағала рухын шат жатқан жерін жәннат етсін. Қазақ еліне Абдулла Жолдастан да асқан ұлы ұстаздарды Алла нәсіп етсін. Теолог ғалым ислам дінін дамыту жолында Павлодар облысында көп еңбек етті. Ақтық сапарға Ертіс жағасындағы облыстан да азаматтар келіп жаназаға қатысты. Абдулла қажы деген кезде ақсақалдар да жақсы біледі, таныйды, сондықтан да олар да өзінің дұғай сәлемін жеткізіп жатыр. Ал енді біз ұстазымыздың туған туысқандарына көңіл айтамыз. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Ешкім былай айтқанда бәрі Алланікі, бәрі Аллаға қайтады. Бәріміз бұл дүниеде біздер қонақпыз. Сондықтан да қонақ болған соң жақсылықты көбірек істеп, былай айтқанда өзімізден із қалдырайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан сияқты, үш жұмысты істесең, жеті жұмыс істейді, мәйіттің артынан еретін қиямет күніне шейін солардың біреуі әл-ілму юнтафиу бихи дейді. Міне, өзінен кейін білім қалдырса дейді. Қандай білім? Пайда беретін білім қалдырса дейді. Міне, Абдулла Қажы Жолдас ұстазымыз өзінен кейін пайдалы білім қалдырды. Жүздеген, мыңдаған шәкірттерді тәрбиеледі. Одан білім алды. Көп мешіттердегі болған, осы жоғарыда айтты ғой, Орта Азиядағы болған имамдардың, дін қызметкерлерінің көбі осы кісінің тәрбиесін алды. Сонда Алла дұға тілектерді қабыл етсін, бәрімізге жақсылық берсін. Иншалла Алла тағала елімізге тек қана жақсылық берсін. Аман болайық. Абдулла Қажы Жолдас ұстазымыздың жататын жері жәннаттан болсын. Амин. Дін мен дәстүрді сабақтастыра отырып, кейінгі жастарға жалпақ тілмен ұғынықты жеткізіп, өскелең ұрпақтың жүрегіне жол тапқан Абдулла Жолдас Сарыағаш ауданындағы зиратқа жерленді. Яғни марқұмның денесі анасының жанында мәңгілік тыныс тапты. Арайлым Апсағат, Ағабек Қазанбай, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.